Канаданың Квебек провинциясында толасы жылға нөсер соңы тасқынға ұласты. Осыған байланысты жергілікті билік су басу қаупы бар аймақтардан 800-ге жоқ тұрғынды көшірген. Табиғаттың тосын мінезінен 1000-нан астам тұрғын зардап шекті. Оларға жәрдем беру үшін жергілікті билік қорғаныс министрлігінен көмек сұраған. Канаданың орталығында орналасқан Онтарио провинциясындағы жағдайда осыған ұқсас. Мұнда өзендердегі су деңгейінің көтеріліп жағаға жайылуына байланысты бірнеше ауданда төтенше жағдай жарияланды. Нөсер жауын Торонтода да толастамай тұр, салдарынан 170 әуе рейсі кейінге шегерілді. Елдің премьер-министрі Джастин Трюдо табиғи апаттан зардап шеккендерге көмек берілетінін мәлімдеді.